дүниежүзінде бұрын соңды болмаған диагностикалық орталық Алматыда бой көтереді. Аталған ауқымды жобаны іске асырудағы тетіктерді қала басшысы Бауыржан Байбек пен Medical Excellence Japan компаниясының вице-президенті Кеничи Камоцу талқыға салды. Жоспар бойынша аталған медициналық орталық соңғы заманауи технологиялармен жабдықталып, онкологиялық ауруларды бастапқы кезеңінде анықтауға мүмкіндік береді. Айта кету керек, Алматы мен Жапония арасында сауда-саттық көлемі жарты жылда ғана 85% артқан. Бүгінде қалада бірлескен 14 және 21 жапониялық кәсіпорын тіркелген. Олардың арасындағы ең ірісі өткен жылы іске қосылған Tokyo Rob Алматы зауыты. Біз Алматыда жайғана клиника емес, диагностикалық орталық ашқымыз келеді. Ол жерде онкологиялық ауруларды бастап кезінде анықтап, оны емдеуде қарастырылады. Бұл орталық ауруды емдеуге кететін қаржыны үнемдеуге біршама септігін тигізеді. Аурухана әлемдегі ең соңғы технологиялармен жабдықталады. Қаржылай инвестиция мен технология құйылатын ақшадан бөлек, біз үшін жергілікті мамандардың біліктілігі де маңызды. Сондықтан оларды уақытша оқуға Жапонияға жіберуде қарастырылып жатыр.